Елімізде алимент төлеуден жалтарғандардың қарызы 14 миллиард теңгеден асқан. 12-ден астам адамның 8 мыңы ғана бұрынғы отбасы алдындағы қарызын бөлеп төлеп жатыр. Ал қалған 4,5 мыңы балаларына көмектесуден бас тартып, соқыр тиында төлемеген. Әділет министрлігінің мәліметіне сәйкес алимент бойынша 292 мың іс өндірісте. Ата-аналық міндетін орындамай жүргендердің 97% ер азаматтар, 3%-ға жуығы безбүйрек ана. Президентінің алдындағы берешегін өтемей жатқан 7882 борышкерге ел аумағынан шығуға уақытша тыйым салынған. Жауапты орган өкілдері осындай шектеулердің арқасында алимент төлеу мәселелері мен борышкерлердің жалпы берешегі де едәуір азайғанын алға тартып отыр. Полициямен бірлескен 144 рейдтік шара жүргізілді. Осының нәтижесінде 421 автокөлік, яғни алименттік қарызы бар борышкерлердің автокөлігі арнайы айыппұл тұрағына қойылып, осының нәтижесінде қарыз алушының есебіне 300 миллион теңгеге жуық қаражат өндірілді.